Сан ғасырдан жалғасқан қол өнеріміздің ең маңызды салаларының бірі ұлттық музыка аспабын жасау. Қазақтың ұлттық рухына теңейтін киелі қара домбыраның қалпын бұзбай, қазіргі қоңыр үнін сақтап жасау, он саусағынан өнер тамған қол өнер иелеріне ғана тән жұмыс. Біздің арна тілшісі осындай домбыра шебермен кездесіп, қасиетті аспаптың жасалуымен бүгінгі жайы төңірегінде тілдесіп қайтты. Сюжет көрейік. Ұлттық рухымыз қайта жаңғырып жатқан бүгінгі тұста бабадан қалған төл өнеріміздің мерейін өсіріп, халқымыздың игілігіне жарату маңызды. Домбыра шебері Алмас Бұлыспен 2 жылдан бері айналысып келеді. Өзінің негізгі мамандығы заңгер, ұлттық өнерге деген қызығушылығы есік алдындағы кішкентай сарайды шеберханаға айналдырған. Біздің домбыраның ішін пейілмен жасалуы адалдығы. Онсыз ешқандай киелі деп атап алуымыздың қалған ұлығын, бұл құндылық болғандықтан біздің. Оған қоса ол сол жайнемен қалып қалмай бізде шеберханада. Одан сайын сапасы жағынан ағаштың мәселесі ағашта, бұл жерде ағаш бәрі кепкен ағаш болу керек. Сосын біздегі ең қол жетпейтін ағаштардың бірі мысалы жаңғақ көп кездесе бермейді. Біз де бәрін таламыз, үлкен кісілер береді. Бір кісілерден сатып аламыз ақылы түрде. Ең алдымен домбыраның жасалу сырына және заманға сай қастерленуіне үңілген шебер үнемі ізден үстінде, қазір жанына көмек шалып, шәкірттеріне білгенін үйретуде. Осы домбыра саласында 3 ай болды Алмасаған қасында жүргеніме. Көп нәрсені үйрендім, білдім. Өзімде Нұрқызат Тілендік мектебінде оқығам, домбыра тартып, осыған қызығушылығым артты, сол себепті мен осында келдім. Қақтан таптың бұл жұмысты? Бұл жұмысты интернет желісінен таптым. Бүгінгі дейін аядай шеберханада 500-ден астам домбыра жасалған. Тараз қаласындағы үйірмелер мен мектептерге сонымен қатар арнайы тапсырыстарда қабылдайды екен. Нағыз қазақ домбыра деп осы домбыраны жасатып отырмын. Домбыраны алып кетуге келсем, сіздер келіп жатыр дейді. Соған қатты қуанып отырмын. Мына немереме жасаттым, мына алма апкей деп осы инетке шыққаныңыз құтты болсын деп алмаз балам жасап беріп отыр. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев құдіретті қосішекте ұлы даланың сыры бабалардың жыры сақталған. Халқымыз қуанышы мен қайғысын арман тілегі мен үмітін күй арқылы жеткізген деп ұлттық домбыра күні атап өткен болатын. Батырларға рух, ақындарға шабыт берген құдіретті қазақтың қара домбырасы әр қазақтың рухани қазынасы болуға тиіс. Қасымжан Байкүшеков, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат.